Облыстағы 574 мектепке дейінгі 492 орта білім беру, 44 техникалық және кәсіптік білім ошақтары бұйылғы оқу жылын аяқтауға әзірлік үстінде. Білім мекемелеріне бұйылғы оқу жылында 400 мыңнан астам оқушылар, студенттер мен тәрбиеленушілер білім тәрбиесін алды. Сонымен қатар 78 мектептен тыс мекемелерде 69 мыңға жуық балалар қосымша біліммен қамтылды. Бұл туралы жауапты маман баспасөз алаңында мәлім етті. Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай облыс көлеміндегі ұйымдастырылатын іс-шаралардың барлығы Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің нұсқаулығы бойынша балалардың игілігі үшін атты республикалық акцияның тұжырымдамасының негізінде өткізіледі. Акцияның мақсаты елімізде балалардың өмір сүру сапасын қамтамасыз ету бойынша мемлекеттік құрылымдардың, қоғамдық, үкіметтік емес ұйымдардың, бизнес-топтардың, бұқаралық ақпарат құралдарының күш-жігерін біріктіру. Аталған акция 17 мамырдан басталып, 17 маусымға дейін жүргізіледі. Бүгінгі күні акцияға балабақшадан бастап, оқушы және студент жастар, педагог қызметкерлер, ата-аналар, жалпы барлық сала өкілдері бірлесіп атсалысуда. Акция 10 бағыттан тұрады. Атап айтсақ, балалық шақты қорғау қоғамы, балалар бастауы, отбасында өмір сүру бақыты, болашаққа бастар жол, құқ сағаты, таңға жайып әлем, мейірімділік балаларға, спорт әлемінде бала қауіпсіздігі, балалардың игілігі үшін деген бағыттары. Әр бағыт бойынша тақырыптар көрсетілген іс-шаралар жоспары білім басқармасы тарапынан бекітіліп, білім мекемелеріне жолданды. Осы уақытқа дейін ата-аналар мен оқушыларға 12450 жадынамалар, 10254 брошюралар таратылып, 264 мектепте бейнероликтер көрсетілген. Бекітілген іс-шаралар жоспарына сәйкес ағымдағы жылдың 26 сәуір 26 мамыр аралығында барлық білім мекемелерінде судағы қауіпсіздік тақырыбында облыстық акция өткізіліпті. Одан бөлек назар аударатын заманауи бағыттардың бірі ол интернет желісінде балалардың қауіпсіздігінің алдын алу болып отыр. Осы бағытта жыл сайын қауіпсіз интернет айлығы ұйымдастырылады. Айлық аясында интернет арқылы жағымды ақпарат, жағымсыз ақпарат бойынша балаларға нұсқаулықтар берілген. Айылым Шасилан Орланбек Тұрсын, Қалин Есіпбай, 77 News.